Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Онда екінші сеп, 10 сынып алгебра мектеп баспасы. Және осы Матер мектеп каналында 10 сыныпқа арналған басқа да есептерін шығару жолы бар, және БЖБ, ТЖБ жұмыстары бар. Керекті плейлисттің ішінен тауып көрсеңіздер болады. Қазіргі есебіміз, онда екінші сеп, функциялар берілген. Осы функциялардан f3x'ten f2x-1'den f2x²-1'den күрделі функцияларын құрастыру керек. Сонымен біріншісінен бастап шығарайық. Біріншісі бізге берген fx'ten функциясы x-1'ге. Енді біз f3x'тенді құрастырайық. f3x'ten десек, демек x'тардың орнына 3x деген өрнекті қоямыз. Сонда бізде x тонна 3x минус 1. Демек, біз f3x'тан күрделі функциясын құрастырдық. Келесі бізде f2x-1'ден тең болады. Демек, x-тың орнына апарып 2x-1 деген өрнекті қоямыз. Және бізде азайту 1. Жақша алмай қойсақ та болады. Негізі сіздерге түсінікті болу үшін жақша алдым. Сонда бізде 2x-1-1 болады. Минус 1 мен минус 1 минус 2-ні береді. 2x-2 болады. Келесі бізде f2x²-1 функциясын алуымыз керек. Демек, мұнда x-тің орнына апарып 2x²-1 өрнегін қоямыз. Сонда бізде 2x²-1 қоямыз x-тің орнына. Және минус 1. Сонда бізде 2x²-1-1 болады. 2x²-2 болады. Құсас мүшелерді біріктірсек. Мұнда жақша ғамай бірдестен жақшаны асып жақсақта болатын негізі. Келесі бізде екінші fx'тан тең болады 3-2x² функциясы. Және осы функциядан біз f3x'тан функциясын алайық. Сонда x-тің орнына апарып, 3x-ті апарып қоямыз. Сонда 3-2 көбейтілген x-тің орнына 3x-ті қоямыз, 3x-тің квадраты. Енді ықшамдайық. Дәрежеге шығаруды орындаймыз. 3-2, 3-тің 2 дәрежесі 9 болады, x-тің 2 дәрежесі x² болады. Мұнда көбейтуді орындаса, 2-ге 9-ды 18 болады. Демек, 3-18 x². Келесі бізде f(2x)-1. Сонымен x-тің орнына апарып 2x-1-ді қоямыз. Сонда бізде 3-2 көбейтілген жақша ішінде 2x-1-дің квадраты. Жақшаны ашайық бірінші. 3 болады минус 2 көбейтілген. 2 өрнектің айырмасының квадраты. 7-ші сыныпта бізде a-b өрнектің айырмасының квадраты ол тең болады a² - 2ab + b² деген формула бар еді. Осыны қолданамыз. Сонда бізде жақша ішінде a-ның орнында 2x тұр, b-ның орнында 1 тұр. Демек, 2x-ның квадраты бізде 4x² болады. Минус 2 еселенген бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтіндісі 2x-ті 1-ге көбейтсек 2x болады, оны тағы 2 көбейтеміз, демек 4x болады. Және плюс 1-дің квадраты 1. Ықшамда жіберейік. Мұнда 3 болады. Минус 2-ні көбейтеміз, 1 мүшені көп мүшеге көбейту. 1 мүшені көп мүшеге көбейту үшін 1 мүшені көп мүшені әрбір мүшесіне көбейтіп, шыққан нәтижелерді қосамыз. Демек 2-ні 4x² көбейтеміз, 8x² болады. Минус пен минус плюс болады. 2-ні 4x-ға көбейтсек, 8x. Және минус пен плюс минус, 2-ні 1-ге көбейтеміз, 2 болады. Құсас мүше бізде 3 пен минус 2. 3-тен 2-ні азайтамыз, демек 1 қалады. Сонда бізде минус 8x² + 8x
қосу бір деген функция шықты. Келесі бізде f 2x квадрат минус 1-ден функциясы, демек x квадратын орнына барып 2x квадрат минус 1-дің квадраты деп қоямыз. Сонда бізде 3 минус 2 көбейтілген 2x квадрат минус 1-дің квадраты. Бірінші дәрежеге шығаруды орындаймыз. Минус 2-ін жазамыз жақша ішінде. 2x-тің квадратының квадраты демек 4x-тің 4 дәрежесі болады. 2 еселенген бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтіндісі демек минус 4x квадрат және 1-дің квадраты плюс. Жақшығын ашайық бірінші. Минус 2-ні 4x-тің 4 дәрежесіне көбейтеміз. Минус болады. 8x-тің 4 дәрежесі. Минус пен минус плюсті береді. 2 4-тің 8. X квадрат. Минус 2-ні 1-ге көбейтеміз. Минус 2 болады. Құсас мүше 3 пен минус 2 1 болады. Демек минус 8x-тің 4 дәрежесі. Плюс 8x квадрат. Плюс 1. Алдың ресепті болды. Коэффициенттер бірақ мұнда 4 дәреже, мұнда 2 дәреже. Келесі үшіншісін шығару үшін өшірейін. Сонымен үшінші бізде функциямыз fx-тан тең болады 3x минус x квадрат. Енді бірінші f 3x-тан функциясын алайық. Мұнда x-тарын орнына 3x-ті апарамыз. Сонда 3 көбейту 3x болады. Минус жақша ішінде 3x-тің квадраты. Мұнда көбейтсек 9x болады. Және минус 3-тің квадраты. 9 3 үшін. Және x квадрат болады. Келесі бізде f 2x минус 1-ден x-тарын орнына барып 2x минус 1-ді қоямыз. Демек 3 көбейтілген 2x минус 1 минус жақша ішінде 2x минус 1-дің квадраты. Мұнда көбейтеміз. 3-ті 2x-ға көбейтеміз. 6x болады. Плюс пен минус минус болады. 3 бөлім 3. Мұнда минус 2 өрнектің айырмасының квадраты. 2x-тің квадраты 4x квадрат. Минус 2 еселенген бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтіндісі 4x және плюс 1 болады. Жақшаның алдында минус таңбасы мұнда. Таңбаларын өзгертіп жақшаны ашамыз. Сонда 6x болады, минус 3, минус 4x квадрат болады. Мұнда минус пен минус плюсті береді. Плюс 4x және минус 1. Құсас мүшелерді біріктірейік. Мұнда минус 4x квадраттың өзін жазайық. Келесі бір дізде 6x пен 4x. Алдында коэффициенттер қосылады. Алдыға 4 тоссақ, демек плюс 10x болады. Және минус 3, минус 1, минус 4-ті береді. Келесі бізде f 2x квадратта минус 1 функциясы. Демек x-тарын орнына барып 2x квадрат минус 1-ді қоямыз. 3 көбейтілген 2x квадрат минус 1 болады, демек минус 2x квадрат минус 1-дің квадраты. Сонымен 3-те 2x квадрат көбейтсек 6x квадрат болады. Плюс пен минус минусты береді, минус 3 болады. Мұнда минус жақша ішінде 2 өрнектің айырмасының квадраты, демек 2x квадраттың квадраты ол бізде 4x-тің 4 дәрежесі болады. Минус 2 еселенген бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтіндісі, демек 4x квадрат болады. Және плюс 1. Сонымен 6x квадрат болады. Минус 3 жақшаны ашамыз. Алдында минус, демек таңбаларын ауыстырамыз. Сонда минус 4x-тің 4 дәрежесі, плюс 4x квадрат, минус 1 болады. Құсас мүшелерді біріктір жіберейік. Минус 4x-тің 4 дәрежесі деп жазайық бірінші.
Яғни 6x квадрат пен 4x квадрат бізде плюс 10x квадрат болады. Және минус 3 пен минус 1 минус 4 болады. Соны берілген функциялардан берілген күрделі функцияларды алдық. Және мынандай бір логикалық есеп шығарайық. Сіріңке шырпылармен жасалған екі шырпыны ұзарту арқылы теңдікті дұрыстау керек. Бізге бергені сол жағында 3 қосу 2 қосу 1 ол бізде 6, оң жағында 9. Дұрыс емес теңдік. Осының шешімін комментарға жазып кетіңіздер. Егер шешімін көргілеріңіз келсе, екінші логика бас қатырғыш каналынан көрсеңіздер болады. Осындай логикалық есептердің шешімдері бар сол каналда. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.